Бопты, сосын кірем, иә? Жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ. Қазір кір, кір. Уақыт өтеді лезде. Қайда отырсың, айтсайшы заведение. Мына жыныма заведениенің аты бургер қандай? Ал? Ламбик. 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 Сразу Рома турист ашып қарап жатыр дейсің ғой, қай жер екен? Е, қақпас. Е, қаңғалық шал. Рамазан. Кім сұрап жатыр мені? Бір жігіт сұрап жатыр. Көресіз? Ақтөреге Кім, кімдер? келген подарка ұқсап, ертең саған да бір ұлдан келіп тұрмасын. Жігіттермен отырсың ба, не? Подругамен кешке. Не, онда Рамазан жаңа көрді ғой. А, Қайтып кіріп, қайтып шықты, қайтып, қайтып шықты. Е, не ғой? Қақпас. Рамазан, кетші бар. Мынандай болсын. Қуады тебе. Достық плазасында тұрсам, өзімен өзі келді артынан. Е, қақпас дейді да маған. Бас дейді. Күшті кличка қойып беріңдерші маған мынаған ше. Ромашка. Қамбақ шал десе тағы. Қамбақ шалға қай жерім ұқсайды? Барлық жерің ұқсайды. Қай жерім, қай жерім ұқсайды? Тоқта, мен қайтып келейінші, маған комментарий ештеңе көрініп тұрған жоқ. Уақыт өтеді лезде. Достар, айтыңдаршы, мені қамбақ шал дейді. Қай жерім шалға ұқсайды? Е, бір жерім шалға ұқсаса мақұл екен ше. Балагалай кет деп айтасың. Қас, қасың қосылып қасың. Кімнің қасы? Кімнің қасы? Келесіде дамбалмен шығатын бұлар кім? Сен мені көріп 27. Е, алыс кетіп қалдың ғой. Иә. Неге өйттің? Фильтрсіз де әдемімін ғой. Ауф деп па? Охайо дей ма? Все, моя волка делает ауф десең. Да? Мынаны ауф деші. Уф десең. Оф, сен күйеуім өлем дегенің қайда? Қайда кетіп қалдың ба? Сен күйеуім деген ғой, на? Бір нәрсе айтсам, ренжіп қаласың ба? Кетші, кетші, кетші. Айтайыншы. Не жеймін? Ақбота. А? Не Нәрсе- же десең? А? Бір нәрсе айтсам, ренжіп қаласың ба? Қойшы, айтасың деген сен не айтайын деп тұрғанды айтпашы маған. Е, қақпас емес, қақпас емес, басқасы. Қойшы, Рома болып. А, мақұл. Мүлдем Ертең ұнамады. мені оят, мен сені бүгін ояттым десең. Бірақ мені 12-де оята ма? Мақұл, мақұл. Ертең сен, ертең келесің ба сен? Е, біліп қоясың ғой, біліп қойдың ғой. Көресің түсіндің ба ертең? Тух еткіземін ғой. Ертең Геннадий Головкиннің киімімен келмесем бүйтіп ше. Дайындал. Не, не? Екеуің кайф үшін жүресіңдер ғой, Ақбота қайсы бас. Хайп деген не осы, Рома? Хайптарыңды. Негізі хайп деген сөздің мағынасын көбісі біле бермейді негізі. Біздің жалпы қазақ халқы андай ғой, бір жаңа сөз естісе болды, соны айта береді, айта береді. Дұрыс па? Сен үмітке келуіңе болады, не Сәкен ата шығып кетті ше, жаль, что. Сәкен ата келуіңе кетті. Айбай, шалбарымды айттым. Бірақ мен қаламын. Рамазанға барасың ба? Бүкіл подругаларымды апарайын ба соған? Охайо деп барсаңдар болды, ол ала береді, қабылдай береді бәрін. Сенікі лишь бы прикол, иә, приколға айналдыру, иә. Охайо дейді түстен ол. Че? Охайо дейді. Қызғанып жатрсың ба, не? А? А? Қызғанып жатрсың ба? Жоқ. Ішім күйіп жатыр десең, ойнап айтамын. Е, сен түспейсің ғой сондай нәрсеге. Руың қандай? Рамазан руы байлар жандар. Менің руым кіші. Прикол жатырмын ба? А, Романнан қарасаң, сен кімге ұқсап тұрмын? Қара, қара, қара. Көріп тұрсың ба? Жоқ. Кімге ұқсадың? Қарасай. Көрінбейді. Көрдің ба? Қалай? Көрмедім. Нені? Қара. Берші мені екінші. Нені? Қара. Зухра мазақтайын деп таяқ жеп қалмашы Зухрадан. Рамазан, мен қыз басынан айтып тұрмын ғой саған. Неге түсінбейсің? Мен қыз басымен саған айтып тұрмын. Сен ғана ответ күтіп тұр қой. Сен сырттан айтып едің, Рамазан.